қазақстанда пайдаланылмай келген 7 миллион гектардан астам жер мемлекетке қайтарылды бұл туралы ауыл шаруашылық министрлігіне сілтеме жасай отырып лс агенттігі хабарлады жеті бүтін миллион гектар жердің 5,4 бүтін 4 миллионы өткен жылы қайтарылып алынса қалғаны бұйылғының үлесінде бұл жер учаскелерінің барлығы мақсатында пайдаланылмаған немесе заңсыз берілген бүкіл ел бойынша жыл басынан бері жер пайдаланушыларға қатысты сегіз ден астам жоспардан тыз тексеріс Өліпті. Нәтижесіне заң бұзушылықтарды жою бойынша 355 нұсқама берілген осы орайда 199 материал сот қарауында жатыр жыл соңына дейін тағы 5 миллион гектар ауыл шаруашылық жерді қайтару жоспарланып отыр